Сайрам ауданы Қарамұрт ауылында ағаштан көмір брикеттер шығаратын цех жұмыс істеуде. Көксайық жеке кәсіпкерлігіне қарасты өндіріс орны. Тәулігіне 40 тонна өнім шығаруға қауқарлы. Жаңа цехқа 8 адам жұмысқа алынған. Дегенмен пеш толықтай автоматтандырылған. Өз ағашты кесіп, бөлшектеп жаратын қондырғысына дейін бар. Осы жылы 21 жылы январдың 10-нан бастап өнім шығара бастадық қой. Қазіргі таңда ИП Көксайық біздікі. ИП Көксайық торговый марка Султан брикетпен шығып атыр. Құдайға шүкір, қазіргі таңда біраз жерге өнімдерді таратып қойдық. Енді сұраныстар болып атыр. Шымкент, Түркістан облысында почти 70% тараттық. Одан қазір бүгін қазіргі таңда Алматыға жібердік. Қарағанды, Астана, Балқаш, Жезқазған, Өскемен сол қалаларға таратып атырмыз. Мұндағы ең басты шикізат қураған ағаштар. Кәсібінің көзін тапқан кәсіпкер осы кәсіп арқылы бау шаруашылықтарын қураған ағаштардан тазартпақ ниетте. Бүгінде өнімдерінің сапа жақсы болғандықтан сұраныс та көп. Ағаш аралас көмір брикеттер бұл кәуап пен түрлі тағамдар пісіруге ыңғайлы отын. Ол ұзақ дайындық қажет етпейді. Жақсы жағылады және отқа пісіру үшін біркелкі жылуды қамтамасыз етеді. Мемлекет тарапынан енді бізге кішкене бір жәрдем болса, мынау Қазақстанда жаңа өнім, бізде Қазақстанда бұндай өнім жоқ. Өйткені мен сертификатқа тапсырған кезде бұл өнім әлі Қазақстанда шығарылмаған деді да. Содан енді қазір сертификат алып отырмыз. Шикізатты алғаш мен сатып алып аттық. Россиядан Алматының жігіттері әкеледі екен, одан бері сатып алдық. Соман қазір міне біздің таңда 2 ай болды. Шикізатты өзіміз шығарып отырмыз. Ағаш көмір, древесный уголь дейді. Алма ағашы, қара ағаш, барлық ағаш бола береді. Бірақ енді ең жақсы болатыны алма ағаш, қара ағаш. Ағаш көмірін бүгінде бірі білсе, бірі біле бермейді. Ішкі нарықта сұраныс та жоғары. Қазірдің өзінде еліміздің әр өңірінен өтініш түскен. Болашақта басқа да өндіріс ошақтарына жөнелту көзделіп отыр. Данат Балқыбекұлы, Нұрлан Ерсінбекұлы, Антон Семенов, Нар Ньюс.